Шымкентте Ұлы Отан соғысы туралы тағы бір көркем фильмнің тұсауы кесілді. Жас режиссер Серік Таласовтың «Майдангерлер» фильмі көрермендерге жол тартты. Жас актер Қабыл Батырхан жеңіс күніне орай көрермендерге жол тартқан «Майдангерлер» фильмінде қанаты қатаймаған 18 жастағы Бектемір есімді ауыл баласын сомдайды. Елін қорғауға аттанған ерлердің ерлігіне арналған түсірілім барысында табиғаттың мың құбылып бір ай көктем ішінде қар жауып боран соққанын, ал бірнеше күннен кейін құлпырып көктем шыққан сәттері әсіресе қатты есінде қалыпты. Шын мәнісі қар жауған күні біз қатты жаурап тоңып қалдық. Bırak men sol kezde bir oylanğanı tüsüngenim, biz bir gündik osınday bir suuqta toŋıp jatırmız. Al babalarımız osınday 4 yıl suuqta ayazda künniñ ıstığında soğustı goy. Ne degen yerlik. Жарты сағаттық қысқа метражды фильмнің қоюшы режиссері Серік Таласов табиғаттың қатал мінезінен де бөлек соғыс жылдарындағы көріністерді ашу, сол заманғы көлікті, ескі үйлерді сәйкесінше көрсету қиындықтарда болғанын жасырмады. Негізінде соғыс туралы фильм түсіру өте қиын. Өзім мен бұлай ондай қиын болады деп өзім ойламаған едім. Осының алдында мен өтелмес деген борыш фильм түсірген болатын. Оны өзімше бір қиын деп ойлайтын, бірақ бұл фильмге салыстыра келсем, ол фильм бұдан 100 есе қиын деп айтуға болады. Фильмге облыстық ішкі саясат және дін істері басқармасы мемлекеттік тапсырыс берген. Жоспарланған көркем дүние көрермен ықыласына бөленді дейді басқарма басшылығы. Осы біздің облысымызда майданға аттанған 140 мың адамның тағдырын бір отбасының тағдыры арқылы бейнелеу арқылы өзінің фильм өз үдесінен шықты деп айта аламыз. Жаужүрек мың бала фильмдегі Сартай рөлімен елге танылған актер Асылхан Төлепов басты рөлдегі жауынгер Болатты сомдайды. Фильм жоғарыда республикалық телеарналарға жол тартпақ. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро 31-арна, Шымкент.